Kuday saktasın, kuday saktasın. Kuday saktasın, kuday saktasın. Ужас, ужас, ужас. Hayrat. Nağ bir türlü bolup atsın bu. Ey, müldür men keşe var go, seni tüsümde gördüm bu. Sen jürsün tüsümde oylar. Kiyu var adamda adam tüsünde görüyorum ha. Ay, pri çöm tutsun kiyu? Ey, jaman tüs gördüm. Короче, tüsümde kündüz деп айтайын енді түсті сөйлеп айтады ғой бір тәу қамас сенінші қақ кетеді ғой ойбай қай есіп кетеді сен қан сырап жатсың қайдағы түс қайдан шошып ояндым ше 5 минуттан соң бастаймыз бишілер сахнаға шығыңдар ей құдай сақтасын мен сол ойбай мынау тура осындай қамас ғой дәу құдай сақтасын кетіп бастайықшы жаман қосымен кетсін е Шырқапан сал, бізбен бірге Жылдызды караоке Шырқапан сал, бізбен бірге Жылдызды караоке Ассалаумағалейкум, кеш жарық Алматы арнасының көрермендері, кеш жарық Қазақстан. Біреулер шаршағанда ән айтады, біреулер шаршағанда ән тыңдайды, ал біреулер күлкілі бірдеңе көргісі келеді. Ал біздің жобада осының барлығы бар. Иә, құрметті көрермендер, бұл жұлдызды караоке, оның жүргізушісі Қайрат Әдігерей және мен Мөлдір Анарбаева. Телеарнаның жанына жақындап отырсаңыздар, әртүрлі әннің мәтіні міндетті түрде астыңғы жағына шығады. Сондықтан біздің караоке шоуда тек қана көрмейсіз, тек қана билемейсіз және ән саласыз. Біздің шоуда хит әндерді орындайтын әншілер және де хит әндерді біз бірге орындаймыз. Олай болса, Алматы арнасы еліміздің ең ауқымды музыкалық жобасы Жұлдызды караоке біз бастаймыз. Қайрадағы мен түсінбедім. Неге менің әнімді рұқсатсыз айтқансыздар? Еще сөзін өзгертіп салғансыздар. Дұрыс қой, сенің әніңді біреу кавер қылып айтсын да, хотя бы енді. Жарайды, енді айтса да бір жөн деп айтсын да. Мысалы. Мысалға нотаға түсіріп дегенде, мысалы, мен бір көрсетіп жіберейін, иә? Аха. Караоке, дауысы жоқ болса да айтады ол караоке. Сөзін білмейді екен. Сен сөзін білмейсің ғой, қарағым-ау, не айтып тұрсың, қарағым-ау. Еркебұлан Құмаров, шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Жұлдызды караокенің алғашқы қонағы. Еркеш, келіңіз, төрлетіңіз. Еркебұлан, байқадың ба? Сенің әнің үшін мен жып-жылтыр көйлек кидім. Рахмет. Сен туралы ақпараттар өте аз екен. Интервью беруге көбінесе қарсысың ба? Әлде интервью алмай ма? Шақырмайды. Мүмкін көп босамай қалатын шығарым мен. Себебі біздің көбінде тойда жүреміз. Тойдың уақытында осында шақырып қалады, бірақ біз өкінішке орай болмай қалып, кешігіп қалып жатамыз. Сондықтан мүмкін шақырмай қалып жатқан шығармын. Осы бағдарламаға ең алғашқы шақырғымыз келген. Өткені Жұлдызды караокенің басты әні осы Еркебұлан Құмаровтың хиті. Сонымен бастайық деген кезде менің уақытым жоқ деп бір жылға деген кезде зорға ұстап алдық қой. Бұны іздейтін бүкіл продюсерлар және әйелі. Бармысың бауырымға беріп. Енді бармысың күйеуім деген передача жоқ. Сол бауырым бармысың бауырыңнан іздеп жүр әйелі. Солай ма? Дәл солай. Үй көрмейді ғой, бұл қаңғы бас қой. Қаңғы бас, ортасы көп. Еркебұлан, сені бұрын достарың қандай лақап атпен атаған білесің ба? Жалпы енді ауылдастарым толықтай Ерке деп атайтын. Ерке? Ерке. Ерке есім ақан сияқты ма? Ерке деп атайтын. Неге? Білмеймін енді. Еркош деп айтпайтын. Қазір соңғы кездері Еркош деп, қазір Еркебұлан болдық қой, толықтай. Қазір осы жылтыр көлік шыққалы бері жылтыр көлік болды. Жылтыр көлік эфирге келіп майысып тұрғаны ғой, Еркош, Ерке. Негізі бәріміз білеміз, сені кірпік дейді да, кірпік. Кірпік ғой, группаластарым ғой. Иә, группаластарым қойды. Неге кірпік? Кірпігім ұзын болғасын ғой. Қане, көрсетші. Сөйтсе көзі қылый ма? Неге тығып отырсың? Күйдіріп алған ғой, күйдіріп алған ғой. Темекі тұтатқанда. Қане, қане. Шеш. Бір жағын күйдіріп алған. Футбол кеберс керек жоқ болды. Көзің құрсын десек. Жоқ, енді группаластарың, жалпы өзің курстастардың ішінде нешінші атаман болдың? Соңынан санағанда деп айтсам, соңынан санағанда 0.3. Бізде атаман деген жоқ. Бәрі атаман ғой. Институтта оқып жүрген кезде сенің үстіңнен крыша болған.
bir adam seni kıynaytın bolgan kazır endi ökünedi eken seni urgan üçün kıynagan üçün Jöktürgülükpen ataktı bolup ketip bir kerak eken eken kim bilesin kim bilesin ba institutta üstürünen bratandarının atı kim bir ak adamın atı studenttir ma ülken ülken sendirdin kim atı Kambay ma ha Kambay Kambay Kambay'dı ömür bakı esinde saktak balan o köp tayak jegen bolup tur go Kambay mırzağa bir selam kürsetip koy joldak koy Kaneke Kaneke deyip atır koy Kaneke deyip tursun ba a burundar jındangan kезде qalay aytatın edin Kanşer Kaneke tisiñdi qarap koyasın boldu a tisiñdi qayrap koyasın tamasha esinde eken koy Erkebulan sen student kезinde bir topta ән айтқансың Ya men student Kane fotoñdı qarayqış Oy bay Sizge kim eken a Oy bay Kaneke Kayaktasın yürüyün lan. Ben yokum onun yerde. Hey mene mene mene. Ben yokum. Ondan ondan sanaganda ikinci bulup duruyor. Karasay türü. Çok çok. Evet türün var olsun senin. Son men. O şerde toptan ata. Bu yerde tak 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 tak. Senim degen boldu. Senim. Bereket. Şapalak kapayınca. Senim degen kvartet boldu. Tamasha hürmet koşumetleriniz. Şapalak kapayınca. Kumar. Bugünkü bizden Жұлдызды караокенің алғашқы қонағы Еркебұлан, қош келдіңіз. Yeah. Рахмет. Қайрат, байқайсың ба? Біздің студияға келетін қонақтардың барлығы көңілді, ашық, еркін, жайбарақат. Энергичный адамдар, және де эмоциясын жасырмайтын адамдар, дұрыс айтасын, ашық, жарқын. Сондықтан да бүгінгі Жұлдызды караоке бағдарламасының тағы да бір қонағы. Сценарист, продюсер, волонтер, әнші, теле жүргізуші, сонау алыстан келіп отырған Адель! Адель Оянларинова! Табалат, құрмет, қошемет! Ваши бурные аплодисменты, друзья! Келіңіз, көрлетіңіз, қош келдіңіз! Адель десе біздің есімізге асы ерекше оралады, ерекше оралады. Адель, өзің тоқтамай қайтағанды жалықпай жей беретін едің. Ну, вообще, я очень люблю выпечку. У меня она быстро получается. Мысалы, менің жақсы көретін тамағым бризол. Бризолды мен тоқтамай жей бере алам. Особенно ішінде андай огурцы, помидоры мен ролл сияқты ше. Кеттім мен бризол жеп қайтам. Не, ну я теперь тоже вспомнила, что я очень люблю лагман. Екеуің бастадыңдар енді. Адель ханым, вы вообще бүгін готовы любой бір ән айтуға? Кез келген ән айтуға? Потому что бір Әрине жоқ. Сұхбатыңызда Мен қорқам. Сұхбатында айтып та Адель ханым, мен караокеға барып демалған жақсы көремін дейді. Ну да. Честно говоря, у нас есть это такой, знаете, фитнес-секта. Мы вот приходим, шайпай с девчонками и поем, танцуем. Олай болса, Адель ханымға ең алғашқы әніміз Чито-грито. Адель, мы вас приглашаем на сцену. Да? Я первая? Серьезно? Біз әлі де қонақтарымызды ортаға шақырамыз, бағдарламаның барысын түсіндіреміз, ережелерін түсіндіреміз, одан кейін біз бағдарламамызды бастаймыз. Келесі қонағымыз шақыру үшін, Қайрат, мен саған бір жұмбақ жасырғым келіп отыр. Ән айтатын, би билейтін, түрлі қойылымдар қоятын жер. Қай жер? Той шығар енді. Той емес пе, бүкіл қызықтың барлығы. Қайдағы той? Мюзикл. Қазір біздің шығатын қонағымыз мюзикл актрисасы әнші Жарқынай. Браво! Жарқынай, қалайым! Жарқынай, төрледіңіз. Қандай әдемі, жарқылдаған жарқынай. Әнші актриса Жарқынай ханайым жұлдызды караокеда қонақта. Қош келдіңіз, Жарқынай. Қазір сіз көшіп кетіпсіз. Иә, мен сұрайым деп отыр еді. Жарқынай жерге кетіпсіз деп арғай жібере берейін ба, қанша квадратура бәрін түгел біліп отырмын. Кредит алдыңыз ба, жай алдыңыз ба? Қаяқтан білесіз оның барлығын? Жарқынайды мен оқимын же.
Я Астана қаласынан 23 жылдың соңына қарай, күзге қарай әке-шешеме жер үй алып беру бақыты бұйырды. Керемет. Енді 2024-те Құдай қаласа неді құрылысқа арнағым келіп жүреді, бірақ осы өнерден қолым босамай, енді жазда құрылыспен айналысатын шығармын деп. Яғни алған үйіңізді ремонттайсыз. Иә, иә, өзімнің талғамыма байланысты. Ремонтсыз алған болып тұр ғой. Ремонт заң ғой. Жарқынай, сол үйді алу үшін жап-жақсы тәп-тәуір көлігіңізді сатып жібергеніңіз рас па? Иә. Енді қазір Астанаға қортада жаяу жүрсіз ба? Иә. Жарқынай ханымға тағы да қош келдіңіз дейміз. Сізге творчестволық табыс. Бүгінгі бағдарламаға Жарқынай ханым толықтай дайын. Өйткені Жарқынай ханымның қаншалықты әнші екенін бүкіл көрермендер біледі. Сондықтан да ойлаймын, жұлдызды караокеде сіз қиналмайсыз-ау. Қандай жанрда өлең айтсаңыз да. Рахмет, келесі қонағымызды шақырайық. Вау, Мөлдір! Сенің жалпы өміріңде өзің жасай алмайтын нәрсені жасаған қандай бір эксперимент болды өзіңде? Менде ондай эксперименттер өте көп болады. Мысалы, бір тойға барғанда жай конверт бергенмін десем. Конверт? Ішіне түк салмай, ол эксперимент демейді, оны арамдық дейді. Шынымды айтып отырмын енді. Шынымды айтып отырсың ба? Оны эксперимент демейді, оны сен күнде жасап жүрсің. Я, любой тойға. Сен кешегі менің 5 теңгемді қайтар. Жалпы Мөлдірді тойға шақыратын болсаң, конвертін ашып көру керек. Енді біздің келесі шығатын қонағымыз эксперименттен шаршамайды, қорықпайды және де ең алғашқы осыдан бір 15-20 жыл бұрын қазақ эстрадасына дүмпумен келген ең алғашқы рок жанрындағы әнші, қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Әсем Көпбаева. Құрмет, қошемет! Түрлетіңізші, сол қалпы, ешқашан өзгермейтін Әсем. Шашы да өзіндікі. Өзіндікі? Сені кіші өзіндік емес па? Жоқ, көбінесе бұндай өзін шаштарды қажып, жалғап алады ғой. Жарқынай, өзіндік парик. Ал, парик. Қой, ей, шаш. Өзіндікі? Сонда сөйтіп ұстап қарасындар ма? Енді... Әсем ханым, ұстап көрсем бола ма? Таразының қыздары сөйтіп бір-бірін ұстайды. Ұстап көрсем бола ма? Иә, сол үшін Мөлдірдің қасына отырып жатырмын. Тараздығы болғаннан кейін. Мен сіздің шашыңызды емес, ерніңізді ұстап көргім келіп отыр десе. Барлығы жалғанған ғой қазір. Көзімнен бастаңыз онда. Көзде. Иә, сонда ұстап көреді екен ғой сөйтіп. Енді естеріңізге сала кетейін, Әсем Көпбаева Қазақстан рекордтар Гиннесіне кірген әнші. Иә. Өнерпаз, бір шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Рахмет, Қайрат. Караокеге жиі барасың ба? Жоқ. Караокеде ән айтқанымды онша ұнатпаймын. Халықты тыңдағым келеді. Өйткені, Құдайға шүкір, жұмысымыз музыкамен және ән айтамыз. Содан кейін караокеге барғаннан кейін демаламын. Иә, біз енді бағана сізді экспериментке жақын өнер адамы деп таныстырып жатырмыз. Бүгінгі біздің бағдарламада біраз эксперименттер болуы мүмкін. Дайынбыз ғой, Қайрат. Өзіңізге, тіпті өзіңіздің стиліңізге қарама-қайшы келетін бір әндер шығып қалуы мүмкін. Дайынсыз ба? Рэп айтып берейін ба? Ойба, не дейді? Өнер саласында жүргеннен кейін еш нәрседен қорықпаймыз. Жалпы өнер адамы. Құрмет, қошеметтеріңіз. Иә, рахмет. Енді Әсем ханымның біздің жүрегімізді жаулаған әні енді жалт етіп өткен деп айтылады. Енді Әсем ханым, өзіңіз караокеде болмайым дейсіз, ұнатпайым дейсіз, бірақ караокеде сіздің әніңіз жиі айтылады екен. 2023 жылдың статистикасы бойынша жалт етіп өткен әні 700345 рет айтылған екен. Жуатын нәрсе айтты. Жуатын нәрсе. Ойбай, жуатын нәрсе. Жу керек қой, онда шапаға. Мұн жерде жату керексіз ғой вообще. Онда қазір мына жақта рэп оқып шпагат қалтырып берейін. Әсем сондай ақ. Сальто мортале жазып берейін. Қандай күшті жаңалық. Және де мерейтой жалт етіп өткен әннің биыл 20 жыл. Шапалақ, құрмет, қошеметтеріңіз. Рахмет сізге. Бағдарламамызды бастамас бұрын, Мөлдіржан, өзің бір тілге тие кетіп қоя ғой. Қарап отыра бермей дейсің ғой. Иә, маған көзімді бақырайтып қойып, бәрін ысырып тастап. Құла қыздікі демалатып отырады, менің аузымды өпіріп сөйлейді. Өздерің сөйлесіңдерші. Бізде қонақтар алғаш рет осы жерде төрттік болып ән айтасыздар, яғни дайындық.
караокеде отырғандай сезініп, қазір шығып, бізге компьютер қандай ән ұсынады, соны айтасыздар. Яғни, распевочка дейді. Жұлдызды караоке. Ары қарай көретіндеріңіз. Сағындым сені. Орысша айтқанда петухтар кетті. Әппақ сенің тамарың, тамарың. Үшеу жабылып, қирататын болса, бұл кісі жалғыз жүрді. Жалғыз жүртады. Я думаю, Роза Рымбаева не обидится на меня. Тамаша. Хай. Жұлдызды караоке. Жұлдызды караоке. Сіздерге көмектесіп ат салысатын бэк-вокалистер қыздарымыздың аты. Рима, Нұрайым, Әдемі. Құрмет қошеметтеріңіз. Сабылақтап қойыңыздар. Бұл жұлдызды караокенің фишкісі. Иә. Ал қабыл алыңыздар, кеттік ал. Айтпаңыз, әуелден бірге сахнада жүрген бір топ сияқтысыздар. Енді біздің құрметті қонақтар бағдарламамызды бастамас бұрын бағдарламаның ережесімен таныстырып өтейік, Мөлдіржан. Біздің бағдарламада үш кезең бар. Сондай-ақ әрқайсыларыңыздың жұлдыздарыңыз бар. Жасырынған жұлдыз, яғни көк, қызыл, жасыл, сары. Соның астында сіздер тұрасыздар, бірақ кім қай жұлдыздың астында екенін Қайрат та білмейді, сіздер де білмейсіздер, мен де білмеймін. Оны тек қана осында отырған көрермендер біледі. Көрермендердің алдында планшет бар, олар сіздерге дауыс береді, дауыс шынайы, соңында ұпай сандарыңыз арқылы жеңімпазды анықтаймыз. Шырқатан сау, өсерді үрге. Енді бірінші айналымды бастайық. Yeah. Бірінші айналымға қонағымызға 4-1 категория беріледі. Сол категорияның біреуін таңдағаннан кейін жасанды интеллект, яғни компьютер, бір әнді таңдап береді. Бізде бірінші бастайтын кім, Мөлдір? Кім?
Өзім бастайын. Суифа мен бастайын. Өзім бастай бер десең. Еркебұлан бастасыншы енді. Я, көп арпаның ішінде жалғыз бидай Еркебұлан өзің, Жарқынай сен бастай ғой. Еркебұлан. Еркебұлан. Еркебұлан Құмаров, ал. Қанеке, яшық таңдаймыз. Той жыры, әлемді хит, ғашығым, қазақтың қыздары дейді. Еркебұлан, қай тақырып сізге жақын? Енді не ойлаймын? Жалпы өзіме, жалпы жігіттерге көбіне ғашық болған жақсы сияқты. Басы кетіп жүрген болып тұр ғой мына бала. Ғашығым деді ғой енді. Кім біледі? Соны қазір әнмен жеткізгісі келіп отырған болып тұр ғой. Демек, ғашық болып жүрмін мен. Ғашығым деген яшық таңдады. Көрейік, қандай ән шығады екен сізге. Үш, екі, бір. Сүйікті етші. Мен білетін сүйікті етші ол Мейрамбек Беспаевтың әні. Иә, Ақберен Елгезектің жазған сөзіне сол болу мүмкін енді біз білмейміз енді. Қанат Үмбеттің әні ма? Былай істейік одан да. Бүйтіп ойланып, қай ән кімнің әні деп отырғанша қонағымызды сахнаға шақырайық. Мархабат, жолыңыз болсын. Артыңызға қарамаңыз. Сәттілік. Арманым орманым менің бұл жаным тек саған мені апарар әлемнің барлық жолдарын көктем құлпырса керемет жанымды жырға бөлемде Өзіңе мені шақырар Алдыңнан ұшқан көбелек Алдыңнан ұшқан көбелек Көгімді менің биіктетші Кеудеден кетсін күйік мұн Мұнда әлемді сүйіктен Сүйікті етші, сүйікті Күз келсе қалқып тазамын Көремін бояуға жабын Сезімімді жапыраққа Қалып тағы жазамын Қат қалып тағы жазамын Көгімді менің биіктетші Кеудеден кетсін күйік мұн Мына әлемді сүйіктетші Сүйікті етші Сүйікті етші сүйіктім Түсіме айналмай аңдым
нәтижелер қарай. Еркебұлан Құмаров. Жүрек келіңіз. Жүрекпен айтты Еркебұлан. Девочки, вы, конечно, извините. Мне кажется, когда он пел, он только на меня смотрел. Мына жерде бір шындық ашылайын деп жатыр. Черная, белая, тамаша. Адель екеуі басында бір-біріне білдіртпей андай танымайтын адамдар ұқсап. Енді ашып кетті. Адель заранее гастроль істеп жатыр да? Адель, бұл жігіттің баяғыда несі, лақап аты, кірпік болған екен, кірпігін бір көрсетіп қойшы, Адель, біраз сырқасын. Талқпасын де. Он просто когда пел смотрел. А вы как вообще заметили, когда у него очки вообще? Она энергию чувствовала. Сердце женщины не обманешь. Жүрегім. Иә, жүрегім. Жүрегім мен айтты. Бағана Еркебұлан өлең айтып жатқан кезде Жарқынай айтып қалды да, кішкене фальцетке келген кезде брак болды деп. Ойлайтам. Жарқынай бекерге отырып айтқан жоқ. Менің ойымша енді осы сөздерден кейін қазір Адель ханымның ән айтатын кезі сияқты. Енді бі дейді. Енді Адель ханымның ответкісі болу керек Еркебұланға деген. Қанекей, Адель, ұяшықтар шықты, той жыры, әлемді хит, қазақтың қыздары ғашығым дейді. Ғашығымды таңдайым екен, Адель, қалай? Хорошую категорию можно выбрать для первого раза қазақтың қыздары. Да? О! Да? Тамаша. Олай болса, сізді сахнаға шығарып салайық. Қазір жасанды интеллект қандай әнді таңдап береді екен. Әлия дейді. Адель, әншілердің өз жүрексінетін әнді қалай қалдырған қазір көрейік шенді. Сәттілік неде болса? Қазақ эстрадасының примадоннасының паспортын айналған ән Адельдің орындауында бірге тамашалайық. Я думаю, Роза Рыбаева не обидится на меня, простит меня. Бұл караоке. Это ж караоке. Да небо суларым, сүйеп өскен, әсім гүлін құшаққа жиеп өскен, жиеп өскен, жиеп өскен. Ақыл қостың бейне бір, баласындай сұлу сазды жастықтан күйін кешкен, күйін кешкен, күйін кешкен. Әлия, батыр қызы сен қалқыңнан. Жолпан жолды өзенсің, жоқтай жарып, көз алмаймыз көркіннен, тоқтай қалып, тоқтай қалып, тоқтай қалып. Туған жердің төсінде
жүрекпен айттың, Аделя, көзімізге жас келді, неге екен мен толқып, қазақтың қызы екен мен бір мақтанып, марқайып. Просто шок болдық. Yeah. Yeah. Жуаным, yeah. Какой голос, мощь, опора и главное чувство, вот это сөзді түсініп айтып тұр. Ерке қызы дегенде еркелетеді, батыр қызы деген кезде батырлық дұқты береді. Шолпан жұлдыз не істеп жүрсің сен тамақтың арасында? Серишкім айсасы. Ерке бұлан гастрольға алып кетіңізші, пожалуйста. Посмотрите, певцов әнші, биші, много же таких талантов. А вот готовлю я одна. Сен жүректен шығардың, сондықтан жүрегімізге жетті. Мне кажется, если бы я пела вам про какую-нибудь любовь, я бы пела вот так. А тут подумала, сила женщин. Женщины казахской степи. Мықтымыз, батырлардың ұрпағымыз. Сондықтан біз мақтанамыз. Маңдайы ашық, көзі бақырайған сұп-сұлу қыздың бары қазақтың қыздары. Тамаша, олай болса. Тағы бір сұлуымыз жіберейік аяғынан, е? Батыр қыз, Әсем ханым, сізді ортаға шақырмас бұрын экранға назар аударып, төрт ұяшықтың біреуін таңдауға мүмкіндік берейік. Той жыры, ғашығым, қазақтың қыздары әлемді хит дейді. Сол әлемді кит. Сіз айтқандай ойладым, рахмет. Әлемді кит қандай? Ойбай, шешкен деді ғой. Енді студиямыз өте ыстық екен. Және Адельдің әнінен кейін энергиямыз. Ойбай, Әсем мен. From this moment. Әсем оқыш өзің. Не дейді? From this moment. Тамаша ән. Как раз осындай моменттеріміз көп болсын. Сізді сахна төріне шығарып салайық. Барыңыз, барыңыз, барыңыз. Сахна төріне. Қатамен кетіп бара тұрмын. Біз сізді қолдаймыз. Енді Әсем ханымды біз көрмегелі, естімегелі біраз болып қалды. Алматы арнасы Жұлдызды караокенің тұрақты көрермендері Әсем ханның керемет дауысынан сусындап, әдемі әнді тыңдауға бізде үлкен мүмкіндік бар. It is well, but I always be well. I give anything, I give anything. And everything, and I will always care, I will always care. True weakness, strength, happiness and sorrow. For better, for worse, I will love you with every beat of my heart. Билеуге болады. Можно белый танец, да? Moment. Life has begun from this moment. You are the one right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. Start.
таптырған әсем. Сіздің орындауыңызда бұны бірінші рет естіп тұрмын. Жақсы ән, әрі өте қиын ән. Иә. Әріптестер, не дейсіздер? Тамам, қалпасын айтсам. Еркебұлан айтады да, бір жерінде this moment дегенде дұрыс емес. Болды, болды. Еркебұлан дұрыс айтады. Орысша айтқанда петухтар кетті. Ал Жарқын Ай ханым. Жарқын Айдың өзі. Жарқын Ай ханым көптеген халықаралық конкурстардың лауреаты. Осындай додада қиын әндерді орындап жүр. Бірақ Жарқын Айдың өзі де естімеген әні құсап көрініп тұрды маған. Жарқын Ай таң қалып қарап отырғанда, иә? Мен де білмейді екем, бірақ өте әдемі, гармония сондай өте әдемі ән екен. Тамаша қантри әнші. Осындай әнмен таныстырғаныңызға, өзіңіздің осындай әнге кіріп, рахаттанып айтқаныңыз бізді ерекше сүйсіндірді. Әрине, сосын жоғары ноталарыңызға мен сүйсініп, шынымен қуанып отырдым. Негізі даусым жоқ вообще. Мы правда сейчас грузили волшебство такое. Да, да, брандай. Это было вот волшебство. Легко сходит к балку. Как будто бы в каком-то диснеевском мультике, да? Да, да, про саундтрек. Даже у меня легкость, понимаешь? Да. Тамаша, керемет. Енді әрі қарай дәл осындай бір керемет көңіл күйде, позитивте жалғастырайық. Жарқын Ай ханым ұяшық таңдасын. Қанеке, той жыры, әлемде хит, қазақтың қыздары ғашығым дейді Жарқын Ай, не таңдайды екен? Өте қызық болды. Менің репертуарымда негізі әлемдік хиттер көп, көрейін. Әлемдік хит? Қайыннан бастап, иә. О, керемет. Тамаша, әлемдік хит. Олай болса, сізді сахнаға. Басқасын таңдауға қорқып тұрмын. О, үш. Екі. Бір. Ахаве, нотхинг дегенен. Мен қалай жазылады, солай ұра берем. I have nothing. Қайсы ол? Nothing. Давай, шығарып салайық сізді сахна төріне. Ерекше деді форманы қабыл талап ететін ән, енді барынша. Олай болса, көрейік енді. With the string of your love.
the back again. This passion inside, can't you run from myself? There's no other hope. Your love I can remember forever. Don't make me lose. Wonder what I don't wanna hope anymore. Stay in my arms and feel day. Almost imagine you day. Don't wait for me. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close. One more door. I don't wanna hold anymore. Stay in my arms and feel day. Almost imagine you day. Don't wait for me. Үйтіне апаңда брауынап түскен шығарау. Керемет болды енді. Алып қосарларыңыз болса, Ерке Бұлан бағана модуляциядан кейін кішкене бір. Ана ешқандай сөзім жоқ. Супер. Рахмет. Айрат, бүгін кім жеңіске жетеді деп ойлайсың? Меніңше бар ғой, Манчестер жеңеді, бірақ Ливерпуль да не подарок негізі. Жоқ, осы хабарда деймін. Оны біз шешпейміз, оны әрине біздің осы залда отырған көрермендер шешеді. Дауыс беруді бастайық. Қолдарыңызға планшеттеріңізді алыңыздар. Бірінші кезеңді аяқтадық. 1-5 ұпай аралығындағы дауыстарыңызды беріңіздер. Дауыс беру басталды. Біз бірінші кезеңнің нәтижесін бірге көреміз. Назар аударыңыздар экранға. 71 ұпай. Құттықтаймыз кім болса да. Қызыл түс 107 ұпай алыпты. Жасыл түс 86 ұпай. Көк түс 93 ұпай. Құттықтаймыз. Олай болса, біз екінші кезеңге жайлап қадам басайық. Екінші кезең ең бір ерекше кезең. Мына жерде отырған өздеріңіздің көрермендеріңіз, жанкүйерлеріңіз сіздермен бірге ән шырқайды. Қазір қолын көтереді. Қолын көтергендердің арасынан өздеріңіз таңдап аласыздар. Ерке Бұлан, сен бастайсың. Ерке Бұлан мен кім ән айтқысы келеді екен? Қанеке? Дуэтке дайынсыздар ма? Ерке Бұлан Құмаров пен. Ау! Қыздар көп көтеріп атыр. Аделе бар ма жақта? Аделе. Өкінішке орай. Ачкемше шығып барайыншы. Ерке Бұлан, не снимай очки, ты ослепнешь от моей красоты. Таңдау Ерке өзіңізде, Ерке Бұлан мырза. Негізі манадан көзіме түсіп отқан алдыңғы буын бауырым. Қайсысы? Жігітпен айтасыз ғой, иә? Ақ водолаз киген бауырымыз. Келе ғой, інжек айналайын. Кел, жоғары шыға ғой. Қаншама қайыр болғанда? Қаншама қыздардың ішінен жігітке көз түсіп отыр ғой Ерке Бұланның. Олай болса, Ерке, сізді шығарып салайық сахна төріне. Бауырымызбен танысайық. Есіміңіз?
Assalamu alaikum barşanızga. Esim Bereket Bolat. Kanday mamandık iyisiz? Kazak Ulttık Konservatoriyasının bakalavrımın. Әнші, пианист, дирижер, виолончелист. Әні! Онда Ерке Бұланға үлкен бір сәтті дуэт шығайын деп тұрған сияқты. Иә. Біздің компьютер қандай әнін сынады екен? Қане көрейікші. 3 2 1 Сенім шырағы дейді. Қай ән екені есіме түсіп тұрған жоқ. Екі жігіт не де болса сәттілік, музыка. Негізі мынанда қызбен айтатын жігітпен көре екен. Көр. Ал көңілдіре отырайық. Dedim talay kın Öyde A senin sükün araydı Bakıtıma balayım hey! Jalın var da janım var da Enim var da kevgende Terimin men yelteyimin men Seni janım körgende Ot bol janıp nurday oynam Jazday jayna kömürge Nursuz aspan, nursuz aspan Sensiz ömür ömürge Uşan desem kanadım, ömür kımbat ne degen Ölme konakım Şuağına bölenim Baran kıyağa Alğan bette janılmay Dere konam kıyağa Bakıtım başımda Jan var da, janım var da, enim var da kevdimde Derimin men, yeltimin men, seni janım körgende Janıp nurday oynam, jandai jaynap kömürde Gülsiz tapşan, nursuz aspan, sensiz ömür kömürde Үлкен рахмет. Үлкен бұламызда келіңіз, көрдетіңіз. Дауысыңыз тамаша. Сізге көп рахмет. Жақсы көңіл күй сыйладыңыздар. Кез келген қазақтың тойы болсын, шаңырағында қуаныш болсын. Осы әнге біз билейміз, құдалықта болсын. Иә, кім айтатын бірақ есіме саламай қойдым. Кім айтатын еді бұл әнді, Ерке Бұлан? Жаным барда. Жаным барда, жалым барда, кеудем дия. Мақпал апамыз айтатын. А, Мақпал апамыз айтатын. Иә, кешірім өтінем. Иә. Тамаша. Рахмет үлкен. Керемет. Ерке Бұланнан кейін Адель шығып өзімізде бір еленіп қалдық қой. Иә. Адель,
Sizge kezek geldi. Adель ханым мен дуэт айтуга кимнин батылы жетеди экен дейсиң ба? Батылы жетеди экен. Алиядан кийин коркуп калган шаар бәри. Куйбай мына киши мен неен айтабыз деп. Ал неде болса, кол көтөрүңүздөр. Этот раз я уже точно Эркебулану петь буду. Надо девочку какую-нибудь. А вон на мою дочь похожа, такая же худенькая, стройненькая. Келиңиздер, келиңиздер. Знаешь, что я просто ору в микрофон. Направо. Давайте все, девочки рулят. Вон да, Асемді қолдау аясында бәріміз. А я хочу перемирия. Жұлдызды караоке. Жұлдызды караоке. Ал не де болса, көрей. Ну, если этот раз я уже точно Эркебулану петь буду. Надо девочку какую-нибудь. А вон на мою дочь похожа, такая же худенькая, стройненькая. Келіңіздер, келіңіз. Адель ханым, сізді сахнаға шығарып салайық. Ал, қанеке. Как тебя зовут? Сіңілім, есімің кім болады? Сәлеметсіздер ме? Менің атым Саната Суат. Мен 19 жастамын. Оқисыз ба, жұмыс істейсіз ба? Я, мен Алматыда оқиым. Қандай ән түседі екен сіздерге? Ой, хорошо бы что-нибудь такое попалось. Полегче. Бер. Ой, бой. Это песня Адель. Ты поешь Адель? Да, я пою Адель. И я пою Адель. You've been on my mind. I've grown fond.
Келіңіз, Адель ханым. Қарындасымызға да бір құрмет, қошемет келіңіз. Рахмет, Адель, сіздің ішіңізде бірнеше әнші жатқан сияқты ғой. Адель, сен Қазақстанның атынан Евровидениеге жіберу керек. Обязательно. Мен қолдаймын деп па? Извиняюсь, а Бризоль кто будет жалеть? Ойбай. Адель, Бризоль, он табамыз, табамыз. Такой талант нужно на мировую сцену. Браво! Енді мен айтайыншы, мен әлемдік талант шоуында отырғандай болдым. Және де мен дәл қазір Адель ханымға ұсыныс жасағым келеді. Біздің Қазақстанымыздың Адель болыңыз. Өнер жолыңызды бастаңыз. Сондай таланттысыз. Мне как повезло с моей певицей-девочкой. Я прямо как с дочерью пела, реально. Қызымен ана сияқты көріндіңіздер. Шыны керек, Аделя. Сіз для меня сегодня открытие. Для нас, для всех. Біз үшінде. Бәрімізге. И, пожалуй, думаю, со мной все согласятся. Бүгінгі ең мықты дуэт осы олайын деп тұрған сияқты. Мүмкін. Бірақ әрине, бағдарлама барысында оны біздің көрермендеріміз шешетін болады. Мен өз дауысымды берем деп, па, если можно. Жарқынайдың кезегі келді енді. Жалғастырайық. Жарқынай ханыммен кім дуэт айтқысы келеді екен? Көрейікші. Қолдарыңызды көтеріңіздер. Мына жақта да бар. Мына жақта да бар. Шынымен де көрермендер өте талантты. Енді қыз болып дуэт айтқыңыз келді ма? Енді мен жігітті таңдайын. Охо. Охо. Жігіттер ана қос қолдап көтеріп жатыр, жарқырай. Мына сары киімді қыздың қасындағы жігітті. Келе ғой. Төрлет костюмдегі жігіт. Өзіміздің қазақтың байсалды жігіттерінен сәттілік сіздерге. Бауырымызбен танысайық, атыңыз кім? Есімім Мерке болам болады, ассалаумағалейкум. О, тезка. Осы Талғар қаласында тұрам. Ән айтасыз ба? Е, арасында айтам, енді профессионал емеспін. Олай болса, жасанды интеллект компьютер сіздерге қандай ән таңдап береді екен, бірге қарайық. Үш. Екі. Бір. Бақыт таңы дейді. Бақыт таңы. Қандай ән болды екен? Білмедім. Не де болса, сәттілік сіздерге. Ай, бірге.
Қазақстанға жаңа дуэт. Ерке Бұлан, жарқынай. Рахмет, Ерке Бұлан. Қолдауыңа көп рахмет. Ерке Бұлан үшін бүгін ұмытылмас мәңгі бір ұмытылмас күн. Жарқынаймен дуэт айттыңыз. Ерке Бұлан, жарқынай сізді сүйреп алып шықты. Оны байқағанда шығарсыз. Тамаша, Ерке Бұлан. Мың рахмет. Ал бізде кезек Әсемде. Қолдарыңызды көтерсеңіздер Әсем ханым мен. Біріншіден мың алғыс осылай келіп уақыттарын бөліп бізбен ән айтқылары келгендеріне көп-көп рахмет сіздерге. Таңдаңыз. Қанша әдемі жігіттер мен қыздар отыр. Мына екінші рет мына әп-әдемі менің Әділетхана қызым сияқты ұлым енді осындай ұлым болатын шығар енді мына жігітпен ән айтайық бауырым. Бауырымыздың аты кім екен? Баршаңызға ассалам алейкум. Аты жөнім Шораев Бекзат болады. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының 4-ші курс студентімін. Қандай дауыс? Онда мен кеттім Бекзат айта беріңіз. Мамандығым фортепиано. Бәрекелді. Олай болса, компьютер қандай ән ұсынады екен? Бірге көрейікші. Пианистерді күшті ән айтып қояды негізі. Иә. 3 2 1 Сағындым сені дейді. Сағындым сені. Сағындым сені дегенде ән бар. Не деп осы тәттілік сіздерге? Күшті ән. Сіз бастаңыз. Рахмет. Тамаша, Бекзат бауырымыз. Тамаша, сізді сахнаға шақырам.
Бірге ән айтуға. Рахмет. Рахмет. Бекзат жан, рахмет саған. Енді Бекзатқа өте қиын болды, өткені ол қыздардың танысында айтты, иә? Менен жақсы айтты. Қиналмай алып шықты Бекзат. Өте әдемі. Енді сізге көп-көп рахмет. Әсем ханым, вы просто енді очаровательны. Бекзатқа рахмет. Төрт қонағымыз көрермендермен дуэт айтты. Ендігі кезек Мөлдіржан. Дауыс беруге келді. Қызыл, жасыл, сары, көк. Дауыс беру басталды. Екінші айналым аяқталды. Дауыс нәтижесін көрейік. Экранға назар аударыңыздар. О, сарысыз 163 ұпай жинапты. Қызыл түсті жұлдыз 210 ұпай. Жасыл түс 170. Көк жұлдыз 173 ұпай. Құттықтаймыз. Шырқатан сау, өсе бірге. Үшінші айналымға аяқ бастық. Үшінші кезеңде өздеріңіздің стилге, айту мәнеріңізге, қарама қайшы келетін стилде ән айтуларыңыз мүмкін. Үшінші айналымда сіздерге ескерте кетейін, құрметті қонақтар, сіздердің ұпайларыңыз екі еселенетін болады. То есть, ваши баллы удваиваются в разы больше, чем нежели сейчас. Үшінші айналым бастауын алды. Бірінші бізде қонақ Жарқынай ханым. Өзіңіз бастайсыз. Сізді ортаға шақырайық. Сахнаға шығыңыз. Компьютер сізге қандай ән таңдайды екен? Экранға назар аударамыз. 3 2 1 Перемирие. Виагра. Білмеймін, бұл әнді мен білмейді екен. Перемирие. Виагра айтады. Виагра, да? Виагра товарищ. Виагра? Екі қызды қасыма шақырсам бола ма? Две неравных половины спорят во мне. Выбирай себе любимый, тьму или свет. Еще пять секунд молчания, и меня нет. В этой вселенной. Выбирай себе любимый, тьму или свет. Они ведь неделимы, выбора нет. Это вовсе не молчание, это ответ. И он неизменный. А мы с тобой спорим, кто прав, кто виновен. Привись на полусловие. А я хочу перемирия. А я прошу перемирия. Хочешь, я тебе открою славный секрет? Или не хочешь? Две неравных половины спорят во мне. Выбирай себе любимый, тьму или свет. Это вовсе не молчание, это ответ. Без многоточий. А мы с тобой спорим, кто прав, кто виновен. Привязь на полусловие. А я хочу Мирия, расскажи, как внутри поверить всем.
Тамаша. Браво! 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 Жарқынай, үлкен рахмет. Негізі өзінің репертуары екен. Жарқынайдың әні сияқты болып көрінді бізге. Артық іштеңесі жоқ, кем кетігі жоқ. Идеально, шикарно. Тек қана қол соғуға болады. Кішкене Виагра болуға тырысып көрдім мен. Россияда үшеу жабылып қирататын болса, бұл кісі жалғыз өзі бәрін қиратады. Жо, мен биші қыздарым бар. Рахмет, көрсайын қыздар. Сахнаны толтырды. Неге сөйтсе, осы әнді жарқын айтады екен. Иә, соны айтып отырмыз ғой. Еркебұлан, қалайсың жалпы? Жақсы, шүкір. Осы Еркебұланнан бір құтылып алайық. Иә, Еркебұлан жіберейік. Иә, отырып-отырып шаршады бұл кісі. Айтып, ар жақтан шығып кетейінші. Еркебұлан, төрлетіңіз. Жасанды компьютеріміз сізге қандай әнді ұсынады екен? Алғанекен. Бірге тамашалайық, және де ары қарай тыңдайық. Үш. Екі. Бір. Жұлдызды караоке. Үш. Екі. Бір. Аппақ сенің тамағың. Тағы билейтін болдық қой. Тамаша. Баршаңызды сол кезіндегі ностальгияға алып барып қайтайыншы. Тамаша. Өзімнің бір балалық шағым есіме түсетін сияқты осы әнге. Музыка, кеттік ал. Аппақ сенің тамағың. Thank you.
Опай жинап келе жатыр. Жайгасыңыз. Унады ма сиздерге? Калай болду? Керемет. Тойга барып кайтып келдик. Я нормально, как будто бы правда стоя вернулась, но мне кажется, сейчас не было никакого сомнения, что Эрки Булан пел мне. Аделяның әлі көңілі қайтпай отыр. Тамаша, аппақ тамағың деген в переводе белая шея и про еду тоже. Конечно, и про еду, и про шею. И про, простите, я больше не про еду, а про свою белую шею. Да. Аделя, осы бір қалпыңмен өзің шықшы енді. Керемет болсын, е? Олай болса, Аделя ханымды сахна төріне шақырайық. Давайте оперу, оперу мне. Енді бір әдемі ән түсекен дейміз, өйткені Адель ханымның материалын... У тебя прекрасно получается. Я материалын бірге көрдік, Адель ханымнан енді тағы да бір жақсы әдемі. Тағы да бір қазақша ән тыңдаған. Ән күтеміз. Қане? Үш. Үш. Екі. Бір. Ой, ой, бұғыз тек қана ағылшынша әндерден жіберді. Бұғайсы. Селин Дион. Либо Қайрат Байкенттің өлеңі бар. Телефоным кейді кейді. Не деп болса көрейік енді. Музыка. Кеттік. Послушай. Это крутая песня. Ребята, танцуйте. Hello, hello, baby, you can like and hear a thing. I have got no service in a club, you see, see. What did you say? Are you breaking up on me? Sorry, I cannot hear you. I'm kinda busy, kinda busy. Sorry, I cannot text you. I'm kinda busy. Just a second, this my favorite song they're gonna play, and I cannot text you with it. I drink my hand, eh? You should've made some plans with me. You knew that I was free, and now you want to call. I'm out of the club and I'm sipping that bub. You're not gonna reach my telephone. Call when you want, but there's no one home. And you're not gonna reach my telephone. I'm out of the club and I'm sipping that bub. And you're not gonna reach my telephone. Sometimes I feel like I live in Grand Central Station. Tonight I'm not talking, no calls, 'cause I'll be dancing. Керемет! Браво, Адель! Браво! Тамаша, Адель, келші! Спасибо!
Қызға сүйсең, менше сүй деген әділге арналып айтылған сияқты ғой. Самая харизматичная. Сейчас направо. Налево. Еще раз. Билет тұрмайтың. Өкінішке орай біздің эстрадада сіз сияқты әнші жоқ. Дұрыс айтасыз. Мен келісемін. Да! Я это уверенно могу сказать. Да. Вам надо просто фокус поменять. Да поздно уже менять. Никогда не поздно. Нет. Чужой хлеб нельзя отнимать. Нет. Как раз таки. У тебя свой будет. Как раз таки у вас будет свой торт, лакомка. Конечно. Не то что хлеб. Адель, вокалмен айналыстыңыз ба жалпы? Нет, я вообще никогда не занималась вокалом. Я не умею играть ни на одном музыкальном инструменте. Я знаю, что я просто ору в микрофон. Бүгін басқа Адель тандық. Это эксклюзив только для вас. Рахмет. Тамаша. Қазақстанға плюс бір жұлдыз. Енді тағы да бір біздің қонағымыз Әсем ханымды ортаға шақырайық. Адель деген шыққым келмейді. Бүкіл энергиямды беріп. Бірақ енді Әсем ханым, қазір біздің жасанды интеллект компьютер қандай ән таңдайтынын білмейміз. Бәлкім сіздің оң жаңбасыңызға түсетін әдемі ән таңдалып қалса, онда сіз өзіңізді тағы да бір әдемі қырынан көрсетесіз. Олай болса сізді шығарып салайық сахна төріне. Әсем ханым. Жасанды интеллект компьютер Әсемге не таңдап отыр екен? 3 2 1 Жалаңая! Жалаңая! Әсем жаңа, маған кішкене ыңғайсыздау болып тұр, аяқ киімсіз билесем бола ма дейді. Мен айттым, әлбетте караоке дегенде аяқ жағына келгенде шешесің ғой. Мен де айтып жатырмын да, жалаң аяқ қалай болады екен. Әсемге қолдау ретінде мен де шешіп отырсам бола ма? Қиналып кеттім. Онда Әсемді қолдау аясында бәріміз. Сен отыр ерші. Ал, Әсем, сізге сәттілік, музыка, кеттік ал. Ал онда баршамыз білейміз. Айқынды жақсы көрем негізі. Әнші ретінде, және коллегам ретінде. Тамаша. Айталам ба, айтамай ба, спою или нет? Топеп тұрған нөрсерге де қарамая, бір қыз кетіп бар жатыр жалаңая. Жалтыраған әппәдемі топылайын, кім біледі жауынан да барадая. Еске түсіп кеткеніме бала кезін, елең ұлмай ешкімде де барады өзі. Жалаңаяқ жүргенім дейді ала кезіп, еркін ұстап барады. You've been losing it all.
Әсем, на караокеден қайтатын кез оқыған сияқты. Мекеме. Жалпы жұлдызды караоке бағдарламасы басталғалы бүгінгі бағдарлама енді от болды. Неге? Өткені келген қонақтарымыз өте өздерін жеңіл сезінді. Үшінші біздің айналымның нәтижесіне келіп жеттік. Планшеттеріңізді қолдарыңызға алсаңыздар, құрметті көрермендер. Иә, дауыс беруді бастайық. Үшінші кезеңді де аяқтадық. Сіздермен қызықты, керемет кеш болды. Нағыз караокеде отырғандай болдық. Енді ұпай санымызды білейік. Біз бірнеше минуттан соң қайта ораламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бұл жұлдызды караоке біз жалғастырамыз. Экранға назар аударайық. Қанекей, сартыз 353 ұпай жинапты. Қызыл жұлдыз 426 ұпай. Аха. Жасыл жұлдыз 334 ұпай. Көк жұлдыз 347 ұпай. Ешкім ешкімнен аса бір қалыспаған, байқасаңыздар. Енді бұл жұлдыздардың қай түсі, қай қонаққа тиесілі екенін анықтайтын кез де келіп жетті. Құрметті қонақтар, қазір біз ең аз ұпай санынан бастаймыз. Сіздер орындарыңызда отыра бересіздер, төбелеріңізден түс түседі, яғни қызыл түс кімнің үстіне түссе сол қызыл жұлдыз, сары түс кімге түссе сол сары жұлдыз. Олай болса, жасыл түс кімнің үстіне жанады екен? Көрейік. Әсем Көпбаева 334 ұпай жасыл түсті жұлдызды қонағымыз. Иә, ештеңе етпейді, бірақ сіз керемет көңіл күй сыйладыңыз. Әсем ханым, рахмет сізге. Ары қарай жалғастырайық. Иә. 347 көк жұлдызды қонағымыз кім екен? Қанекей. Жарқырай! Ал енді? Екеуі қалды, біреуін анықтасақ, келесі жеңімпазда өзінен өзі айқын болып шыға келеді. Сондықтан біз 353 ұпай жинаған сары жұлдызды анықтасақ болғаны. Ал? Сары жұлдыз кімге жанады екен? О, Ерке Бұлан! Енді шын мәнісінде теледидардан көріп жатқан көрермендер болсын, залда отырған көрермендер болсын, бүгін сөзсіз жеңімпаз, бәрінің жүрегінен орын алған Адель. Адель ханым, вы заслуживаете, вы достойны. Мы с чем и вас поздравляем. Алматы арнасында бұл жұлдызды караоке керемет кеш болды. Келгендеріңізге мың да бір алғыс. Отбасыңызбен бірге әр қашанда ән айтып, көңілді, жайдары, әдемі болып отырып, біздің шоуды әр қашан көріңіздер. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмам. Ең бастысы қандай ән айтқаның маңызды емес, ең бастысы кіммен ән айтқаның маңызды. Бүгінгі жеңімпаз Адельдің әдемі әнімен хабарымызды аяқтаймыз. Әлия әні. Рахмет. Көрсетші күн жақсы. Да небо сулары сене пескен әсем гүлін қошаққа жиі пескен ақ қостың бейне күйін кешкен
Көз алмаймыз көркіңнен Тоқтай қалып Тоқтай қалып Тоқтай қалып Туған жердің төсінде